Балалайка күнінің пайда болуына орыс ұлттық музыкасының мамандары себепкер болған. Бұл мереке ресми түрде белгіленбеген. Дегенмен де жыл сайын аталмыш мейрамды музыка саласының өкілдері түрлі мерекелік шаралар, концерттік бағдарламалар ұйымдастырып атап өтеді. Топта, ансамбльдерде, аспапта ойнау адамды үлкен жауапкершілікке тәрбиелейді. Балалайка аспабын меңгеру үшін балаға 5 жылдай уақыт қажет. Мұнда балалар бір-бірімен тіл табысып, үлкен концертке тыңғылықты дайындалады. Бүгінде балалайка, домбыра, баян аспаптарының үнін тоғыстыра білген. Балалардан құралған аспаптар оркестрі көптеген халықаралық байқаулардың жеңімпаздары. Олардың әрқайсының музыка деген құштарлығы зор. Мен бұл оркестрге 1993 жылы келдім. Ол кезде мына мекеме пионерлер үйі болатын. Мұнда мен балалайкада 2 жыл ойнадым. Ал негізгі арнайы аспабым аккордеон еді. Осылай міне бірнеше аспапты меңгеріп, өнер көрсетіп жүрмін. 22 жыл болды, әлі күнге дейін үйреніп келем. Орыс халқының ұлттық аспаптары күні бүгінге дейін өз құндылығын жоғалтқан емес. Оған аталмыш аспапты үйренуге деген балалардың ынтасы дәлел.